Қазақстан президентінің арнайы елшісі Бірғаным Айтымова Израильге барды. Елші онда Біріккен ұлттар ұйымы қауіпсіздігі кеңесінің мүшесі атану үшін Қазақстанның өтінішін табысау керек. Сапар аясында Израиль президенті Роувен Ривленмен және жоғары лауазымды тұлғалармен бірқатар екіжақты кездесулер өтті. Тараптар Нұрсұлтан Назарбаевтың Қазақстан халқының бейбітшілік пен келісімде тату тәтті өмір сүріп, сүттей ұйып отырғандығын жоғары бағалады. Сондай-ақ Роувен Ривлен Қазақстан басшысын Израильге ресми сапармен келуді шақырды.